Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы жаңақтар легімен Маншук Мақсұтқызы. Өткен айда Жапониядағы инфляция өсімі қарқын алып, соңғы 23 жылдан бері рекордтық көрсеткішке жетті. Елде тұтынушы салығы көтерілгеннен кейін халық үй шығындарын қысқартып, салдарынан өнеркәсіп өндірісі күрт төмендеген. Азық-түлікті санамағанда тұтынушылар бағасы сәуірде 3,2% өскен. Бұл ретте сарапшылар мемлекеттің орталық банкіне үлкен үміт артып отыр. Инфляция өсімін бір қалыпқа келтіру үшін банк ынталандыру бағдарламаларын көбейтеді деген болжам бар. Азық-түлік пен энергия тасымалдаушыларды есептемегенде тұтынушылар бағасы наурыздағы 0,17%-дан небәрі бір айдың ішінде 2,13%-ға дейін өскен, ал инфляция 3,14%-ға дейін көтерілді. Бір ай бұрын бұл көрсеткіш 1,16%-ды құраған еді. Азық-түлік бағасы 10%-ға дейін өсті. Күншығыс еліндегі жұмыссыздық деңгейі 3,16%-ды маңайлады. Өткен айда үй шығындарына жұмсалатын қаржы 4,16%-ға қысқарған. Сәйкесінше өнеркәсіптердің жағдайы мәз емес, өндіріс көлемі 2,5%-ға құлдыраған. АКШ-тың ең ірі банкі JP Morgan-ның активтері ағымдағы жылдың 3 айлық қорытындысы бойынша 19%-ға қысқарып 5,13 миллиард долларды құрады. Банктың есебі бойынша бір акцияның кірісі 1,128 долларға бағаланып, өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 19,15%-ға кеміген. Ал бұған дейін сарапшылар бір акция 1,146 доллар деңгейінде болады деп болжаған еді. Салдарынан банктың пайдасы өткен жылмен салыстырғанда 8%-ға қысқарып 23,19 миллиард долларды маңайлады. Ал сарапшылар бұл көрсеткіш 24,15 миллиард доллар шамасында болады деп болжаған. Еуроодақ стандарттарына сәйкестендірілген Испания инфляциясы осы айда 0,12%-ды құрады. Бұл туралы ұлттық статистика институты хабарлады. Сәуірде тұтынушылар бағасы өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,13%-ға өскен. Испания стандарттарына сәйкестендірілген бағалар мамырда 0,125%-ға, ал өткен айда 0,14%-ға өскен. Ал сарапшылар керісінше 0,13%-ға арзандайды деп болжаған. Испания қаржы көлемі бойынша аймақта 4-ші орында тұр. Бәсекеге төтеп беру үшін тұтынушылар бағасының өсімі Еуроодақтағы өзге елдерге қарағанда әлдеқайда төмен болуы керек, дейді халықаралық валюта қорының экономистері. Елдің экономикасы 1-90-да жақсы өсім көрсетті. Оған мемлекет пен халықтың жұмсаған шығындарының көбеюі әсер етті. Статистикалық ақпаратқа сай, елдің жалпы ішкі өнімі қаңтар наурыз аралығында 0,14%-ға өсті. АКШ тұрғындары үнемшілдікке бет бұра бастаған сыңайлы. Америка халқының шығындары сәуірде алдыңғы аймен салыстырғанда 0,11%-ға төмендеді. Елдің қаржы министрлігі хабарлағандай, бұл соңғы бір жылдағы алғашқы құлдырау. Ал кіріс көлемі керісінше 0,13%-ға өсті. Блумберг жүргізген сауалнамада да сарапшылар көрсеткішті дәл осылай болжаған. Ал наурызда американдықтардың жұмсаған шығыны 1%, ал кіріс көлемі 0,15%-ді құрады. Британияның көлік өндірісі рекорд орнатты. Өткен айда ол Британияның машина жасау саласы 21%-ға өсіп, 2012 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткішке қол жеткізді. Оған Еуроодақтағы сұраныстың жандануы себеп, дейді мамандар. Сәуірде барлығы 133,437 көлік құрастырылып, оның 106,507-сі экспортқа жөнелтілген. Сыртқа кеткен көліктердің тең жартысы Еуроодақ елдерінің үлесінде. Жыл басынан бері 538,024 көлік өндірілген. Өткен жылмен салыстырғанда 6,19%-ға көп. Экспортқа 424,805 темір тұлпар шығарылды. Сәуірде бұл сала қарқын алып, көлік саудасы қыза түсті. Мамандардың бұл жауынша болашақта сала жандана бермек. Инвестицияның көптеп тартылуы тасымалдаушыларға да, жұмысшыларға да тиімді болып отыр. Ал Британияның өзінде сәуірде сатылған көлік саны 176,082-ге жетті. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан және барлық әлеуметтік жерлерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.